Құрметті студенттер, саламатсыздар ма? Бүгінгі түркі өркениеті пәніне келетін болса, дәрістің тақырыбы әлемдік тарихтағы түркілердің алар орны, рухани материалдық мәдениеті мен әскери өнері. Жоспарға келетін болсақ, біздер екі бөлімнен қарастырамыз. Бірінші бөлім – түркілер зерттелу деңгейі мен деректік көздері. Және де екінші бөлімде – түркілер өркениетінің ерекшеліктері салыстырмалы талдау. Жалпы дәрісті мақсатына келетін болсақ, балдар, түркі халықтары орталық, шығыс, солтүстік және батыс Азия мен сонымен қатар Европа мен солтүстік Африканың бөліктері этнолингвистикалық топтардың жиынтығы. Түркі атауының қалыптасуы мен таралу аймағы ол көне түркі дәуірі 5-10 ғасырлардың аралығында көне түркі дәуірінің баға жетпес мұрасы ол Орхон Енисей ескерткіштерінің зерттелуі. Белгілі саяхатшы Марко Поло түркілердің әскери өнері тұрғысындағы пікірлері, Рафаэль Мұхамеддинов еңбегінде түркі тілдері пікірі, көне түркілердің дамыған тілдері туралы батыстық ғалымдар зерттеулері пайда болды. Жалпы жаңа біздер айттық екі бөлімнен қарастырамыз дедік. Соның бірінші бөлімі түркілер зерттелу деңгейі мен деректік көздеріне келетін болсақ, түркі халықтары түркі тілдеріндегі сөйлейтін халықтар, түрік атауы ежелгі атау. Алғаш рет біздің дәуіріміздің 6 ғасырынан бастап белгілі бір тайпа тобына қатысты Қытай жылнамаларында айтылады. Алайда түріктер олардың этнонимі тарихта тіркелмеген, заманға дейінде өмір сүрген. Орта ғасырлық Қытай жылнамалары бойынша шығу тегі варварлық солтүстік Вэй әулеті солтүстік Қытайды қоныстанған көшпелілердің арасынан шыққан деп айтылады. Осы көшпелі тайпалардың ішінде түріктер де болған. Ол түрік этнонимін бұдан да бұрынғы Қытай деректері хабарларымен де байланыстыруға болады. Біздің дәуіріміздің 287 жылда Цин әулетінің тарихында бір қатар тайпалар тізбектеліп келтірілген. Оның ішінде аса қадірлі және күшті деген Туге тайпасы аталған екен. Конуфтың айтуынша түрік сөзі күшті, мықты дегенді білдіреді. Жалпы балдар, мана айтып отырған, түркілер зерттеу деңгейі мен деректі көздері деп манадан бері айтып отырған, соның жалғасы түркі халықтарының тарихы бойынша алғашқы ғылыми зерттеме болып, ол 1713 пен 1722 жылда Сібірде қызмет еткен швед офицері Инициал Фэй Таберт Сталинбергтің ғылыми еңбектері саналды. Ол түркі халықтарының шығу тегіне қатысты Алтай теориясын құрушылардың бірі болды. Кляш Торны 1964 жылы Сталинберг былай деп жазады. Геродот уақытында өмір сүрген Азиядан Европаға қоныс аударғандарды алғашқы сақтарының арғы аталары деп ойлауымыз мүмкін бе, деп сөйтіп, нестет Сталинберг өстіп жазған екен. Түркі тайпалар мен халықтары туралы көп деген ежелгі және орта ғасырлар, тарихшылары көп мұра жазып қалдырған. Олардың ішінен әсіресе Екатей, Гесиод, Геродот, Страбон, Плиния, Пампони, Мела, Птоломей, Мавес, Хренаци, 7-ші ғасырдағы армян географиясының авторы Анани Шаракаци, Ибн Аль-Асир, Рашид ад-Дин Хартатбек, Абу Эл-Фида, Ибн Хаукал сынды ғалымдарды атауға болады. Жалпы 17-ші ғасырдың түркі халқының этнографиясы мен тарихын зерттеуде көп деген түркі халқының салт-тұрмысы, діні, тілі және әдет-ғұрпы туралы құнды мәліметтер қалдырған екен. Атақты шығыстанушы саяхатшылар Гюльденштерн, Паллас,
Клапрот өз үлестерін қосты. Жалпы әлемге әйгілі түркітанушы ғалымдардың және бір тобы осы жердегі өңірлермен жалғасып жатқан Еділ, Орал, Өзен аралығын түркі тайпаларын ата жұрты деп санайды. Алтай, оңтүстік Сібір және Байқал өзені бойы олардың екінші ата жұрты болуы мүмкін. Олар ол жерден қайтадан Европаға және Батыс Азияға қарай бет алған деп санайды. Академик Эхвальд, біздің Эхвальд 5-ші ғасырдың біздің дәуірімізге дейінгі түркі тайпалары Европада өмір сүрді деген тұжырымды алғаш рет ғылыми тұрғыдан негізделді. Ол былай деп жазды: сақтарға әртүрлі түрік ұрпақтарын қоса сансыз дәлелдері бар. Геродот тюрагеттер мен түріктерді атап өтеді. Днестрдің жоғарғы сағасында Геродот аң аулаумен өмір сүретін түріктерді орналастырады. Тирас немесе Тюрас Днестр түріктері әлі күнге дейін Тур деп аталады. Барлық басылымдарда түріктер жазудың орнына Юрки атауы жазылады. Түрік тайпалары туралы Страбон, Плини және Помпоний Мелодия айтып өткен. Жалпы алғанда орыс академик Аристовты ол былай деп атап көрсетті: көптеген жаңа зерттеушілердің пайымдауынша, өзге де авторлардың да және Геродот сақтарының бір бөлігі түрік тайпасына жатуы әбден мүмкін. Жалпы 19-шы ғасырдың сақтардың тілі мен мәдениетінің түрік сипаты туралы былай деп жазған. Жалпы 2-ші бөлімде бізде түркілердің мекендеген жері. Міне алдарыңызда міне карта тұр. Осы картада Тюркский Каганаты деп несептір ортасында жазылып тұр. Жалпы атақты венгр түріктанушысы Юлиус Немет былай деп жазды: бізге мәлім болғандай, түріктер өмір сүрген ежелгі аумақтары әдетте орталық және шығыс Азияға жатқызылады. Бұған қарсы пікір ретінде мен басқа өз болжамымды ұсынамын. Тіл деректері бойынша түркілердің қоныстанған ежелгі аумақтарын Батыс Азиядан іздеуіміз керек деп жазылған екен. Жалпы түркілердің өмір сүру салты былай деп жазылған: қазіргі таңда көптеген түріктанушылар түріктердің ата жұртын Алтай, оңтүстік Сібір және Байкал маңы деп санауға бейім. Атақты түркітанушы ғалымдар Лайпанов, Музеев олардың алғашқы отаны Еділ, Орал өңірі әрі Азия мен Европа өңірлеріне түрік тайпалары біздің дәуірімізге дейінгі 4-ші ғасырдың 3-ші мыңжылдығында қоныстанады деп санайды. Еділ, Орал өңірі әсіресе оның жазық және орманды жазық жерлерде ол жерге қоныстанған халықтар үшін қолайлы болды. Бұл жерде мал жаю үшін керемет жайылымдар, жабайы аңдар мен құстарға толы ормандар, балығы мол өзендер мен көлдері, пайдалы қазба кендері жеткілікті болды. Дәл осы Орал, Алтай, оңтүстік Сібір және Кавказбен теңдесе отырып, Қарашайдағы Кубан сағасындағы металлургия ошағы металлургияның алғашқы орталығына айналды. Орал өңірі онымен көршілес жатқан аудандардың шаруашылығының даму үшін өте қолайлы жағдай туғызды. Жалпы түркілердің жылқыларды қолға үйрету жағдайына келетін болса, бұл өңір адамдар біздің дәуірімізге дейінгі 13-ші ғасырдың 13-ші мыңжылдықтан бастап жабай жануарларды қолға үйрете бастаған өңірлердің бірі болатын. Әсіресе Оралдың, Еділдің, солтүстік Каспийдің, солтүстік Қара теңіздің, солтүстік Кавказдың жазық орманды жазық аймақтарында, сондай Қазақстан мен
Түркменстан жазықтарында біздің дәуірімізге дейінгі 4-ші мыңжылдықта жабайы жылқыларды қолға үйрету аса маңызды болды. Ол мәдениетті әлемнің өзге аймақтарына дәл осы жерден тарағанын ғалымдар анықтады. Әлемнің ең озық егіншілік өңірінде Алдыңғы Азияда жылқы шамамен біздің дәуірімізге дейінгі 2-ші мыңжылдықта пайда болды. Салт атпен жолаушылар және жегулі аттар мен үлкен қашықтықтарды басып өтуге мүмкіндік туды. Бұл мал өсіруші көшпелілер мен сарбаздар үшін аса маңызды болды. Желгі түріктер осылайша өмір сүрді. Жалпы түркілердің өркениетінің ерекшеліктері салыстырмалы талдау жасайтын болса, бірінші қорған үйіндісі, екінші денені, мәйітті серіппесіз арбаларға, ағаш астауларға, қималарға салып көму. Үшінші мазардағы киізден жасалған немесе қамыстан жасалған төсеніштер. Төртінші марқұмды құрбандыққа шалған жылқылар мен немесе қойлар мен қоса шығарып салу. Бесінші жылжымалы мал шаруашылығына негізделген тұрмыс. Алтыншы тағамға жылқы еті мен қымызды пайдалану. Жетінші киізден жасалған уақытша үйлер, тұрақтар, сипатталған этномәдени құндылықтардың талдауы Евразия тайпалары мен халықтардың тарихы мен мәдениетіне кейін көз қарастармен қарауға мүмкіндік береді. Жалпы айтқанда түркілердің өркениетінің ерекшеліктері салыстырмалы талдау жасаған кезде бұл кеңістіктердің өз кезегінде мал шаруашылығымен айналысатын ірі құрылымдардың қалыптасуына және кәсіптердің алмасуына маңызды ықпал етті. Сөйтіп ежелгі тайпалардың араласу және қоныстану процесін жеңілдетті. Сондай-ақ мал шаруашылығымен айналысатын тайпалардың өздері және өзге жерлердегі егін шаруашылығын кәсіп еткен басқа тайпалармен тоғысуы ежелгі көшпелі және отырықшы тайпалардың экономикалық және мәдени жетістіктерінің жылдам таралуына зор мүмкіндіктер ашты. Демек, жаңа және ежелгі мәдени тарихи ошақтар мен билік форматтарының тоғысуы жазық кеңістіктердің кеңінен игерудің алғашқы қадамдарын қалыптастырып қана қоймай, ондағы экономиканың өндіруші нысандарының жылдам таралуына да үлкен жол ашып, мал шаруашылығымен айналысу және ол шаруашылықты жүргізудің жылжымалы немесе көшпелі нысандарын дамытты. Осындай ірі кеңістіктерде ежелгі көшпелілердің мәдениеті бір келкі болып қала қалмады. Үнемі жылжып отыруларына байланысты басқа көшпелілермен араласып, өзге тайпалардың экономикалық және мәдени жетістіктермен бөлісе отырып дамуға бет алды. Жалпы осы тақырыпты қорытындылай келгенде студенттер түрік қағанатының тарихи қойнауындағы жатқан әлі де болса сырларын бүгіп жатқан үлкен бір мемлекет, олардың ұрпақтарына тараған халық қазіргі таңда әлемді жайлаған, олар мұны мақтан тұтуы тиіс. Түркілер ең алғаш жабайы жылқыларды қолға үйреткен және де алғаш шалбар киген халқы ретінде тарихке мәлім болған. Біз олардың рухы, биік мәдениеті толыққан бір тұтас мемлекет ретінде танып білуіміз керек екен. Осы тақырыпты қорытынға келгенде осы дәрісті сіздерге бекіту сұрақтарын қойғым келіп тұр. Бес сұрақ, соның бірінші сұрағымыз түрік жазба ескерткіштерінің зерттеуі. Жаңа айтып өттік. Екінші, орта ғасырлы түрік мағламалары мен олардың мәдени тарихындағы алар орны. Үшінші, түрік халықтарының ислам дінін қабылдауы. Төртінші, түрік тектес халықтарының өзара бірігеленуі, сыртқы саясатының басым бағыттары. Келесі сұрақ, Түркия мен Қазақстан Республикасы арасындағы дипломатиялық байланыстардың дамуы. Жалпы осы дәрісті бізде қандай әдептен алатын
пайдаланатын әдебиеттерді мен сендерге айтып өтейін. Бірінші, Алан Барнард антропология тарихы мен теориясы 2018 жылы шыққан. Клаус Шваб 4-ші индустриялық революция 2018 жылы шыққан. Үшінші, Абжапарова ежелгі шығыс тарихы оқу құралы Алматы эпиграф 2016 жылы 192-ші бетте қарастырылып өткен. Келесі әдебиетіміз Омар Беков, қазақ түркілерінің этникалық тарихы біздің заманымыздан бұрынғы бірінші мыңжылдықта біздің заманымыздың 10-шы ғасырларды қамтиды екен. Оқу құралы Алматы қазақ университеті 2013 жылы шыққан 330-шы бет. Тағы да сол сияқты әдебиеттерден қарастыруға болады. Дәріс сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз, келесі кездескенше.